Құрметті көрермен, алдарыңызға Түркістан өңіріндегі көненің көзіндей сақталған 5 тарихи орындар ұсынамыз. Гауһарана кесенесі. Тарихи деректер бойынша Гауһарана Қожа Ахмет Яссауидің қызы. Гауһарана бейіті тарихи архитектуралық құнды ескерткіштердің бірі. Қазіргі Түркістан ауданы Әбенова ұжымы жерінде орналасқан, ені 20 метрге жуық кішкене төбе болып келеді. Кесене Түркістан қаласынан оңтүстікке қарай 4 шақырым жерде, теңіз деңгейінен биіктігі 174 метр. 1989 жылдан Әзірет Сұлтан мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайы құрамына енгізіліп, қорғауға алынған. Оңтүстік Қазақстан облысындағы киелі жерлердің бірі Үкашата қабір орналасқан кесене. Оның мазары Түркістан қаласынан солтүстікке қарай 35 шақырым жерде Бабай Қорған ауылының солтүстігінде орналасқан. Кереметке толы құдық пен сахабаның қабір жатқан кесене жайлы аңыз әфсана қазір көптеген туристерді қызықтырып отыр. Зияратқа барғандарға әулиенің шырақшылары Үкашатаның басы домалап түскен құдықты, атаның түйесінің ізі қалған тасты көрсетеді. Кейбір деректерде Үкашата бейітінің жанындағы қасиетті саналатын құдық суы жер асты арқылы Меккедегі Зәмзәм бұлағымен байланысады деген түсінік бар. Оның тереңдігі 22-25 метрдей құрайды. Домалағана кесенесі. Қаратаудың күнгей бетінде Балабөген өзенінің аңғарында жатыр. Халық арасында домалағана атанған Нүрилә Әли Ислан қызының зиратының басына тұрғызылған. Домалағана кесенесі жерден 12 метр биіктікте 8 жапырақты етіп, өріліп, негізгі бөлігінің үстіне күмбез орнатылған. Аңыз бойынша домалағана кесенесінде екі қасиетті тас бар. Осы екі тастың арасынан тек жаны таза адам өте алады. 20-шы ғасырда салынған кесене 6 бағаналы болған. Домалағана кесенесі көпшілік тәуетер қасиетті орын. Ибрагим ата кесенесі. Бұл кесене Сайрамның солтүстік шығысында орналасқан Шейх Ибрагим Ахмет Яссауидің әкесі мазарының үстіне салынған. Басындағы құрылысы көп уақыт шыдамай құлап қалды. Кесене 19-шы ғасырда қайта салынды. Бұл кісі көріпкел әулие кісі болған. Ибрагим ата, атақты сопы Қожа Ахмет Яссауидің әкесі, діни көсем, әрі өңірлерге танымал уағызшы болған. Аппақ Ишам күмбезі, 19-шы ғасырдың ақырындағы сәулетті ескерткіштердің бірі. Оңтүстік Қазақстан облысының Бәйдібек ауданының Шаян ауылында орналасқан Аппақ Ишан күмбезі күйдірілген кірпіштен шаршы жобада салынған. Қабырғаның ішкі жағына әлемнің төрт жағынан бағытталған тайызда қуыс жасалған. Құрылысты күмбезбен жапқан Аппақ Ишан күмбезі пішімі жағынан Қазақстанның оңтүстігіне тән діни құрылыстарға жатады. Аппақ Ишан мешіт мұражайы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен мәдениетті қолдау жылы деп жарияланған 2000-ші жылы толық күрделі жөндеуден өткізіліп, халық игілігіне пайдалануға берілді.